Ақмыл облысындағы еліміз бойынша ең ірі әрі заманауи жылу оқшаулағыш сауыты өндірістік қуатын алдағы 2 жылда 55 мың тоннаға артыруды көздейді. Кәсіпорын осыдан 4 жыл бұрын 8 миллиард теңгеге салынған. Минералды мақта тақтайшаларын өндіретін зауыт қалдықсыз жұмыс істейді. Еліміздегі үшінші жылу оқшаулағыш зауыты Бұланды ауданындағы Макинск қаласында орналасқан. Жылу оқшаулағыш төсеніш табиғи вулкандық тас базальтті балқыту арқылы алынған талшықтардан жасалады. Температураны 1000 градусқа дейін ұстап тұра алады. Мұндай материал құрылыста жылыту және дыбысты оқшаулау үшін кеңінен пайдаланылады. Еліміздегі ең жас әрі заманауи өндіріс орнының алдағы жылдарға жоспары ауқымды. 2024-2025 жылдарға қарай зауытты толық модернизациялаудан өткізіп, кәсіпорынның өндірістік қуатын жылына 50-55 мың тоннаға дейін арттыру жоспарлап отырмыз. Қазіргі уақытта өнім шетелге де шығарылады. Экспорт көлемі 80%-ға дейін өскен. Өнімді өндіруге қажетті базальт тасы зауытқа Ақтөбеден әкелінеді. Кәсіпорын Қазақстанның барлық ірі құрылыс компанияларымен тығыз байланыста. Зауыт экологияға зардап келтірмей, қалдықтардан кілем өндіреді. Кәсіпорында қазір 170 адам еңбек етеді. Жұмыс ұнайды, және біз осындай беделді үлкен зауыт Макинск қаласында тұрғанына қуаныштымыз. Жалақы уақытында төленеді. Мемлекеттен қаржылай қолдау көріп отырған зауыт жұмысына шетелден мамандар тартылыпты. Өндіріс орны жоғары сапалы шетелдік техникамен жабдықталған. Жалпы Ақмола облысында соңғы 10 жылда өндіріс айтарлықтай дамып келеді. Өңірде ең дамып келе жатқан негізгі сала металлургия. Оның үлесі 51%-дан асады. 28-де 8%-ға өңделмеген алтын өндірісі өсті. Машина жасау бойынша трактор мен комбайн өндірісі ұлғайды. Айта кетейік, аймақтағы кәсіпорындардың өркендеуіне мемлекеттік бағдарламалардың үлесі зор. Айгүл Мырзағалиқызы, Талғат Нугуманов, Информбюро, Ақмола облысы.